Оқушылардың тамаша туындылары 50 мың мен 100 мың теңге аралығында бағаланады. Білім басқармасы дәлізінің қабырғасына ілінген суреттерді алдымен кәсіпкерлер тамашалайды. Содан кейін олар дарынды оқушылардың туындыларын аукцион арқылы сатып алады. Бірінші күні ақ сурет сатып алуға ниетті алғашқы кәсіпкер де белгілі болды. Ұйымдастырылып жатқан шара өзінің нақты бағасы жоқ, 50 мыңнан 100 мың аралығында кім қалай береді? Өзінің мырзалығымен әрбір кәсіпкер, қайырымдық көрсетем деген әрбір азамат өзінің несін 50 мыңнан 100 мыңға дейін бір суретке төлеп алады. Мен өзім енді таңдауымды таңдап, өзіме ұнаған туындыны сатып алып, мен уже істеп жатырмын. Әлеуметтік жағдайы төмен отбасы балаларын қолдауға арналған мектепке жол акциясы аясындағы игі істі облыстық білім басқармасы мамандары ерекше форматта өткізуді қолға алды. Алдымен аудандардағы көркем сурет лицейлерінде оқитын жас суретшілердің туындылары көрмеге қойылып, сатылымға шығарылады. Аукцион арқылы сатылымнан түскен ақша әлеуметтік аз қамтылған отбасы балаларына көмек ретінде жұмсалады. Аталған акция жаңа оқу жылы басталғанша дейін жалғаса береді. Тұрақты түрде бұл картиналардың орнын басқа да аудандарды Ақтөбе қаласының талантты балаларының картиналарымен алмастырылып тұрады. Және түскен қаражат сол ауданның, сол қаланың өзіне беріледі. Енді ең алғашқы осы ненің көрменің бетін ашып беріп отырған Шалқар аудандық көркем сурет мектебінің директоры Дәулетжан Мырзаға облыстық білім басқармасының атынан алғысымызды білдіреміз. Көрмеге қойылған әр туынды алыстан көз тартады. Жас қылқалам шеберлерінің туындылары көбіне табиғат тақырыбына арналған. Бояуы қанық шығармалар көздің жауын алады. Бұл туындылардың дені көркем сурет лицейін бітіруші түлектердің емтихан сынақтарына арнап салған суреттер екен. Сондықтан ұйымдастырушылар да дарынды оқушылардың кәсіби деңгейдегі шығармалары қымбатқа бағаланатынына сенімді. Раушан Сисенбаева, Алексей Оразов, Тәулік.